Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы күнделік толтырамын. Бүгінгі сабақта мәтіннің жанрын, оның ішінде өлең, жаңылтпаш, жұмбақ, ертегі, әңгімені ажыратуды үйренесің. Сабағымыздың жаңа сөздерімен таныс болайық. Күнделік, толтырамын, апарамын, апармаймын, қайшы, қи, өшір, түрлі түсті. Жаңа сөздерді қайталаймыз. Күнделік, толтырамын, апарамын, апармаймын, қайшы, қи, өшір, түрлі түсті. Оқушылар, жаңа сөздерді жаттап алайық. Енді тапсырма орындаймыз. Мәтінді оқы. Мәтіннің жанрын анықта. Мәтіннен зат есімдерді тап. Мен мектепке күнделік, кітап, дәптер, қалам, қарындаш апарамын. Ойыншық апармаймын. Мен күнделік толтырамын. Менің күнделігім таза. Мен дүкеннен түрлі түсті қарындаш сатып аламын. Қарындаштарымды қалам сауытқа саламын. Сары қарындашпен күннің суретін саламын. Оны қайшымен қиямын. Оқушылар, мәтіннің қандай жанр түрлері бар еді? Еске түсіреміз. Және зат есімдерді анықтаймыз. Жауаптарың дайын болса, тексерейік. Мәтін жанры – әңгіме. Оқушылар, естеріңде болса, әңгіме жанры – ол белгілі бір оқиғаны баяндау, сипаттау, суреттеу түрінде айтылатын мәтіннің жанры болған. Зат есімдер – мектеп, күнделік, кітап, дәптер, қалам, қарындаш, ойыншық, дүкен, қалам сауыт, күн, сурет, қайшы. Жақсы оқушылар, тапсырманы дұрыс орындадыңдар деп ойлаймын. Суреттің орнына тиісті сөзді қойып жаз. Жалғауды дұрыс жалға. Экранда қандай сурет көріп тұрсыңдар? Атауын жазамыз. Және көп нүктенің орнына тиісті жалғауларды жалғаймыз. Жауаптарың дайын болса, тексерейік. Мен күнделік толтырамын. Сен күнделік толтырасың. Сіз күнделік толтырасыз. Ол күнделік толтырады.
Укушлар. Мын, сын, сыз, ды, жүктік, жалғауы. Тапсырманы дұрыс орындадыңдар деп ойлаймын. Енді келесі тапсырмаға көшейік. Мәтінді оқы. Жанрын анықта. Дайын дәптер кітабым, бәрін таза тұтамын. Мөлдір білім кәусәрін, жалық бастан жұтамын. Мәтіннің жанры қандай? Анықтаймыз. Жауаптарың дайын болса, тексерейік. Бұл мәтіннің жанры өлең. Жақсы оқушылар, мәтіннің жанрын дұрыс анықтадыңдар деп ойлаймын. Келесі. Мектепке не апарасың, не апармайсың? Анықтаймыз. Тапсырманы орындап болсақ, жауабын бірге тексерейік. Мен мектепке күнделік, қалам, қалам сауыт, өшіргіш, сөмке апарамын. Мен мектепке қоян, арыстан, түлкі, қоршақ апармаймын. Жақсы оқушылар. Тапсырманы дұрыс орындадыңдар деп ойлаймын. Келесі. Сурет бойынша сөйлемдер құра. Экранда не көріп тұрсыңдар? Сол бойынша бірнеше сөйлем құраймыз. Жауаптарың дайын болса, тексерейік. Мен дүкеннен түрлі түсті қарындаш сатып алдым. Сары қарындашпен күннің суретін саламын. Қызыл қарындашпен гүлдің суретін саламын. Менің қарындаштарым әдемі. Қарындаштарымды қалам сауытқа саламын. Осымен сабағымызды қорытындылаймыз. Бүгінгі сабақта мәтіннің жанрын, оның ішінде өлең, жаңылтпаш, жұмбақ, ертегі, әңгімені ажыратуды үйрендің. Бүгінгі сабақтан алған білімдеріңді қайталап, жаңа сөздерді жаттап алыңдар. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңдар.